Бәріңе сәлем, YouTube не хабар рубрикасынан 2021 жылға алғашқы видео. Бүгінгі жаңалықтарда Ахон Бержан мен Мистер Прикольчиктің қысқа метражды фильмдері туралы, қызық премия туралы және тағы да басқа сақ-түйек жаңалықтар туралы айтатын боламын. Ендеше видеоға бірден лайкыңды басып, жайғасып отыра бер. Осыдан бір аптадай бұрын Нұрлан Қаламов өз арнасында сұрақ-жауап видеосын шығарған болатын. Ол видео кезінде бір құпияңды айт деген кезде ол өзінің Алматыға баратын туралы айтты. Не үшін баратыны белгісіз, мүмкін жай ғана қыдырып барады, немесе басқа ютуберлермен коллаборация болады. Айтпақшы достар, сіздер білмейтін бір зат бар. Қаңтар айында мен дейтін Алматыға барам, и қаңтардың 1-нен бастап 10-на дейін мен Алматыда боламын. Міне достар, осыны ешкім білмеген сияқты. Міне достар, бір сырымды айттым. Бірақ ол сырға жатпайды әрине, бірақ пофиг. Жақында Кигачбектің арнасында 500 мың жазылушыдан асты. Сонымен қатар тағы бір ютубер Нони Кезеттің арнасында 600 мың жазылушыдан асты. Бұнымен ғана шектеліп қоймай, Азимхан МДВ 200 мың жазылушыдан асты. Және Адикус 800 мыңнан асты. Ахон Бержанның ютуб арнасында да 300 мың толып қалыпты. Ал Марат Оралғазин баяғыда миллионнан асып кеткен болатын. Міне сол Марат Оралғазиннің арнасында қызық премия шыққанын білетін боларсыңдар. Сол қызық премия кезінде олар алтын кнопка алды. Алтын батырманы Қазақстандағы ютуб жетекшісі және де Нұр Channel'да өзінің алтын батырмасын алып үлгеріпті. Сіздерге жаңа видео ашып көрдік, енді барлығымыз қуандық. Хоппана! Мына жерде, как обычно, мынандай қағаздары бар. Қараңыздар, құттықтау, анау мынау. Ал енді ашамыз. Бабаң, баң, баң, баң. Нұр Channel 1 миллион subscribe дейді, яғни 1 миллион подписчик. Қалай достар, тема ма? Базар жоқ, 1 миллионға да жеттік, әйтеуір үйтіп-бүйтіп. Рахмет барлықтарыңызға шын жүректен. Жыл соңында Мистер Прикольчик те өзінің белгісіз нүкте деген қысқа метражды фильмін шығарып үлгерді. Бұл қысқа метражды фильмді хоррор жанрында десе болады. Фильм негізі жақсы түсірілген, актерлар жақсы ойнаған, дегенмен де шынымды айтайын, сценарий говно. Уағалейкум ассалам. Что там жігіттер, не болды? Қай районнан боласың? Жалпы қандай мағынада тұрапсың? Не қатты өтсің? Шәлі, саған да бізге де проблем керек емес. Жігіттер ақша керек болса, ақша жоқ менде. Тауып бер маған. Не болды? Роман қарып тұрсың ғой. Ес қайда? Қайдан ау? Табу керек бізе. Зияс! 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 Зияс, тұр! Не oldu? Енді істейміз енді. Машина қайта берейік. Зияс, не істейміз деймін? Инстаблогерларда Ахон Бержан арнасында Толпа дома деген қысқа метражды фильм шығарды. Бұл фильмнің атауы да айтып тұрғандай және фильм кезінде өздері де айтқандай Один дома фильмінің көшірмесі, немесе пародиясы десе болады. Короче, біз бүгін Дубайда отмена жасаймыз. Біз осында қалып, үйімізді сақтап қалуымыз керек. Ол ұрылар үйге кірген кезде біз оларға ловушка жасаймыз. Один домада кино сияқты бар ғой, солар сияқты ловушка жасаймыз да, оларды ұстап, видеоға түсіріп, ютубқа салып жібереміз да, болды. Рек тренд біздікі. Плагиат номинациясының иегері Ахон Бержан! Мінекей жаңалықтар осындай болды. Егер де видео ұнаса, лайк бас, және де басқа да осындай жаңалықтар жіберіп алмау үшін арнаға тіркеліп қоңыраушаны басып қой.